Вести Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-ның Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Хасавюрт бойынша 101 толқынында ана тілімізде соңғы хабарларды тыңдамаға боласыз. Микрофонда Зафира Магомедова, режиссерлық пультта Аида Гасанова. Вәкіллікті созуыма байланысы туыл. Россия президенті Владимир Путиннің әрзесі бойынша Конституцияға түрленістер кіргісті маслағаты өзінің вәкіллігін созуыма байланысы болмайды. Оның ақында президент ямағат вәкілдеріме елғысты айтып озған. Түрленістер бойынша тауыстар беруі бергіленген болжалды өтегіне сенімінде салған. Сосындай түрленістер кіргісті осығыман әлігі әрекет ететіған президенттің бәкілілігін созу керек пе? Менімші, йоқ, дейді ол. Егер дейін біз өкімет басын сайлаулар ақында сөйлей болсақ, ол зат тек альтернативлік негізінде етілмегі керек. Ем ол ашық белгіледіп өзінің ойын кесіп айтқан. Производство сақлаудың игі осығын кіргісті. Дағыстан басының иынында өкімет есікті сатып алу бойынша комитет председателі Джапар Гаджибеков шығып сөйлеген, ем өзінің сөзінде сақлаулық правительство проектін яшауға ендірудің игі тамамлар ақында айтқан. Проекті яшауға ендіргенше әрзелерді қарау болжалы 18 күн еді. Ендігісі правительство әрзелері қараудың болжалын 10 күн етейік. Ем оның тамамлары игі болып көрінеді. Соныман сатып алу документтерінде қателер де аз кете таған болдылар. Жауаптылық тұту да қиылға өскен, дейді ол. Алды кере, заказ берушілер сатып алу документтерін өздері әкеле таған еділер. Әлі болса, электрон нұсқада жіберіп қоядылар. Соныман ел сайын көлікке қаржылар етуі 3 миллион 500 мың теңге эконом болған. Владимир Васильев енді тамамлай келе, регион басы әрбір етекшінің ісінің пайдалығын еске алаяқ, емсоға өз бағасын берейік. Производствода сақлау нұсқасын игілендіруді кіргізу керегін ол айтып озған. Құлықшыларды қызықсындыру керек, ем салған есапларды үстінікті шешудің керегі ақында да айтпай болмаған. Әне ол заман деген регион басы, производстводы сақлаудың игі есігін кіргізу кен орын таппаға болады. Әр не әрізеді қарауға аз заман кетсе, производство тамамы сол шақлы үстінікті болаяғын білдіріп алған. Қалдықлар тайдырылмаға керек. Дағыстан еріндегі ортақ Россиялық халық фронтының активистері тергеу салатаған орынларға, ем Бабайұрт район администрациясына, Бабайұрт ауыл төгірігінің су есігі құрылатаған ерінде үйкон болған қалдықларды тайдырмаға деп тілек салғанлар. Ерлі яшаушылардың айтулары бойынша ауыл хозяйсолық манесі болған бірнеше гектар майданы әлігі бақыт дараусызға шыққан. Олардың айтулары бойынша район администрациясы бір шарада көрмейді. Тап таза ерге қалдықлар, ем құрылыс қалдықлары күн сайын әкеліп салынады, ем үйіліп тұрады. Әлі үйкен төбеде болған. Онда өлген маллардың кеуделері де ятадылар. Қалдықларды яғадылар, ем оннан күн сайын ауыр иісі келіп тұрады. Қалдықлар янында ауыл маллары да бағыладылар. Республиканың Роспотреб қарауы ерге яшаушылардың әрзесі бойынша өзінің тергеуін жүріткен, ем енді тамамы келтірілейік. Несілдердің ерлары деген флешбом деп аталған жаратушылық акциясы ұлы аталық соғысында еңудің 75 жылдығына бағысланып республика жерінде өткірілуді. Халық жаратушылығының регионалық үйінің баспасы службасы білдіре таған кепте, сосы шарадың мұрады халық ем бұрынғы ерларды таралту ем сақлау. Оның ортақшысы кім сүйсе сол болмаға қаралады. Онда ортақласы үшін сапатлы кепті жазылған халық ерін ерлауман видео жазылуын жіберу керек. Оннан басқалай болып, кімлер, яда кім ерлайды, білдіру болмаға керек. Флешбом саулай ел ішінде болып тұраяқ. Видео роликлері ерді ерлай тағаман бірге халық жаратушылығының республикалық үйінің социалық жорығындағы официалық бетінде ерлестіріледі. Ауа әлдері қалай болаяқ екен?
Дагыстанын гидромет орталыгы билдирет аган кепте бүгүн аба ашык булутлуу, күндүз абанын жылылыгы 16 градуска жетип бармагы амаллы. Түн ортосунда болсо 13 градуска дейин жетейип, дымкылык 59%. Асылында ел сырткы батардан алып эсейди, эми онун күчтүүлүгү секундада 1 метрден алып 3 метрге дейин жетеди. Күн көзүнүн туулугу 7 саат 1 дакыйкада, эми оңоо болсо 17 саат 8 дакыйкада. Сонун күнүн узунлугу 10 саат 7 дакыйкага жетеди. Теңизде суунун жылылыгы 6 градус. Биз соңку кабарларды бердик.